Ойын алаңына барған сайын дзелері қанап келеді. Ульяна Громова 9 мекенжайының тұрғындары осылай деп арнамызға шағым түсірді. Айтуларынша жауаптылар балалар ойын алаңына цемент жабының төсеп тастап кеткен. Ұшыққан мәселемен шу шыққан аула жайлы тілшітар қатысын. Есік алдындағы асыр салып ойнаған баланы көргенде көңіліңде күмән сейіледі. Бірақ бұл жерде бүлдіршіндер ойнап жүріп отбасама деп алаңдайсың. Сөзімізді қуаттап, немеремді алаңға ойнауға жіберсем, үнемі жарақаттанып келеді дейді Күләш апамыз. Мұнында балдарым, бұнықтарым келеді осында. Осында келеді, каждый раз келген сайын қызылған недері, коленкалары. Постоянно солай жылап келеді. Ан жерде құлап қалды, мен жерде құлап қалды, балдар бір-бірімен нетеді, итерілсет. Ағымдағы жылы Орал қаласы бойынша аулаларды кешенді абаттандыру бағдарламасы негізінде 29 нысанда абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 29 ауланың барлығына бірдей жарықтар, қоқыс жәшіктері және орнықтар орнатылып, 22-сіне асфальт бетон жабындысы төселді. Аталған аумақ бойынша құзырлы органдарға барған болатынбыз. Олар ауланың пайдалануға берілмегенін алға тартты. Громова көшесі 9, Производственная көшесі 9 мекенжайлары бойынша аула аумағында бүгінгі таңда бетон жабындысы, оның үстінде балалар және спорт ойын құрылғылары орнатылған, резинка жабындысы төселмеген. Қазіргі кезде Северо-Восток көшесі 9 мекенжайында резинка жабын төсеу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр балалар алаңында. Яғни кезең-кезеңмен осы жұманың соңына қарай осы Громова 9 көшесіне резинка төсеу жұмыстары басталатын болады. Жалпы абаттандыру жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Асфальтпен апталып, резинкемен қапталғаннан кейін ғана пайдалануға берілуі тиіс. Алайда жауаптылар ешқандай белгі қойып, қауіптің алдын алмаған. Айта кетейік, өңір бойынша әлі де үш аула дәл осындай жағдайда тұр. Балалардың қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс. Жақсы Зинеш, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.